Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгінгі тақырып антисептикалық және дезинфекциялық заттар. Антисептикалық және дезинфекциялық заттармен сіздерді бүгінгі тақырыпты таныстыратын боламын. Антисептиктер тері, шырышты қабат, жарақат, күйік және дене қуыстарын өңдеуге арналған заттар болып табылады. Дезинфекциялаушы заттар қоршаған ортаны, яғни бөлмені, киімді, науқастың күтімдегі заттарды, аспаптарды зарарсыздандыруға арналған дәрілік заттар болып табылады. Антисептикалық және дезинфекциялық заттардың белсенділігін анықтайтын жағдайлар оларға, яғни химиялық құрылымы, физика-химиялық қасиеттері жатады. Концентрациясы, диссоциациялану дәрежесі, микроорганизмдерге әсер ету ұзақтығы, антисептикалық және дезинфекциялаушы заттардың әсері, дамитын қоршаған ортаның температурасы, микроорганизмдердің саны, микробқа қарсы әсер көрсетілетін субстраттың қасиеті және сутек иондарының концентрациясы жатады. Антисептикалық және дезинфекциялаушы заттарға қойылатын талаптар: микробтарға қарсы әсерінің спектрі кең болу, яғни көптеген микроорганизмдерге әсер ету керек. Микробтарға қарсы белсенділігінің жоғары болу, яғни аз көлемде қоздырғыштың өмір тіршілігін тежеуі тиіс. Тез және ұзақ уақыт әсер етуі керек. Басқа антисептиктермен және дезинфекциялаушы заттармен үйлесімді болуы керек. Күн сәулесіне және жоғары температураға тұрақты болуы тиіс. Бейорганикалық субстраттардың қатысуында стерилдегенде және сақтағанда өзінің белсенділігін жоғалтпауы қажет. Және де өндірілуі және құндылығы жағынан тиімді болуы тиіс. Науқастың терісін, таңатын заттарды, төсек орындарды, киімді, басқа да заттарды боямауы қажет, және де өткір, жағымсыз иісі болмауы қажет. Жалпы токсикалық мүшені зақымдамайтын, аллергиялық, мутагенді, канцерогенді және тератогенді әсерлер болмауы қажет. Антисептикалық заттарға қойылатын қосымша талаптар: тіндерге жергілікті теріс әсер көрсетпеуі қажет. Жағылған жерде қанға аз мөлшерде сорылуы қажет. Және де қанға сіңгенде жанама әсерлі шақырылмауы тиіс. Жараның жазылуын бұзбауы керек. Препараттың жұптастырып қолданған кезде бір-бірінің әсерін төмендетпеуі керек. Дезинфекциялаушы заттарға қойылатын қосымша талаптар: суда жақсы еруі керек. Залалсыздандыратын заттарды зақымдалмауы керек, яғни металлдардың коррозиясын шақырмауы керек. Антисептикалық және дезинфекциялаушы заттардың жіктелуі: галогенді қосылыстар, яғни құрамында химиялық элемент, галоген қатарынан элементтер болуы. Хлорамин Б, йод спирті, ерітіндісі иодинол. Тотықтырғыштар, яғни құрамында ол дегеніміз сутек асқын тотығы, ерітіндісі калий перманганаты. Қышқылдар мен сіртілер: бор қышқылы, аммиак ерітіндісі, тағы сол сияқты. Металлдар қосылыстары: сынаптың сары тотығы, сынап дихлориді, күміс нитраты, мырыш сульфаты, мыс сульфаты, тағы сол сияқты ары қарай кете береді. Фенол және оның туындылары: фенол, резерцин, лизол және тағы да басқалары. Алдегидтер және спирттер: формальдегид ерітіндісі, этил спирті. Бояғыштар: бұнда бриллиант жасыл көгі, этакрин лактаты, метилен көк және тағы да басқалары. Нитрофуран қышқылының туындылары, яғни фурацилин көпке белгілі. Детергенттер: церигель, этония, раккал. Әртүрлі табиғи антибактериалды дәрілік заттар: календула тұнбасы, натрий усинаты, новомаин, лизоцим және ромаль. Құрамында галогені бар антисептиктер: құрамында микроб жасушасының протоплазмасын денатурациялайтын және жоятын белсенділігі бар галогендер, яғни хлор, йоды бар. Бұл топқа бізде хлорамин Б, йодтың спирті, йодофорлар, йодпавидон, йодинол жатады, және тағы да басқалар. Хлорамин Б бізде бос хлорды бөлетін ұнтақ, 1,5% ерітінді ретінде шығарылады. Жараны жууға, тампон, салфеткаларды ылғалдандыру үшін қолданылады. Науқасты күтуге арналған заттар мен қосымша заттарды залалсыздандыру үшін бізде 1 және 5% ерітінділері қолданылады. Йодтың спирт ерітіндісі 5%, 10%, 15% және 20 мл ерітінді флаконда және 5% 1 мл ерітінді ампулада операциялық алаңды немесе хирургиялық қолды жарақат жанын өңдеуге үшін қолданылады. Күшті тітіркендіргіш әсер көрсетіп, теріні химиялық күйдіру тудыруы мүмкін.
йодифорлар соның ішінде йоданол йодтың жоғары молекулалық беттік белсенділік заттары мен кешенді қосылыстары. Бұл бізде ауыз бен мұрын жұтқыншақты, шырышты, жарақатты, күйікті, ойық жараларды емдеу үшін қолданылады. Тотықтырғыштары микроб жасушасының ферменттік жүйесінің және протоплазма ақуызын тотығу, тотықсыздану процестерін бұзады. Атомарлық деңгейде калий перманганаты және молекулярлық сутегі асқын тотығы оттегінің бөлінуін ыдырайды. Сұйытылған сутек асқын тотығы 3% ерітіндісі жарақатты жуу, ангина мен стоматитті шаю үшін қолданылады. Ал 6% ерітіндісі бізде құрал жабдықтарды өңдеу үшін, яғни дезинфекциялық мақсатта қолданылады. Калий перманганаты ұнтағы 0,01 және 0,1% ерітінді ретінде тамақты шаюға, қуыс мүшені жууға қолданылады. Өздеріңіз қарап отырсаңыздар, пайыздық қатынасы өзгерген сайын әртүрлі мақсатта қолданылады. Мақсаты да өзгеріп отырады. Ауыр металл тұздары ферменттердің инактивациясын ұшыратып, бізде бактериоцидтік әсер көрсетеді. Қышқылдар, бор қышқылы антисептикалық белсенділігі төмен 3% спиртті ерітінді. Жіті және созылмалы отитте құлақ тамшысы ретінде қолданылады. Аммиактың 10% ерітіндісі ол бізде сілтілік қасиетке ие болғандықтан бізде хирургтар қолдарын өңдеуге қолданылады. Немесе мүсәтір спирті деп сіздер көп естіген боларсыздар. Альдегидтер мен спирттер микроб жасушасының протоплазмасын сусыздандырып, ақуызды коагуляциялайды, яғни ұйытып ақуызды микроорганизмдерді жояды. Этил спирті 95% ерітіндісі спирт хирургтардың инструменттерін дезинфекциялау үшін қолданылады. 7% спирт ерітіндісі операциялық алаңды және хирургтардың қолын жуу үшін қолданылады. 40% спирт компресс жасау үшін тағайындалады. Формальдегид күшті антисептикалық, илеуші және ессіздендіруші әсері бар. Формальдегид бізде вакциналар, сарысулар мен анатомиялық препараттарды консервілеу үшін қолданылады. Өте улы болып табылады. Әсер ету механизмі жағынан дегидрогеназалардың ферментативті белсенділігін бөгеп, ақуыз денатурациясын тудырады. Тазофенол 3-5% ерітіндісі зарарсыздандыру үшін, сонымен қатар металл құралдарын өңдеу үшін қолданылады. Фенолдың күшті тітіркендіргіш және күйдіргіш әсерінен тері мен шырышты қабықша тез сіңісіп, улы, яғни бас айналу, тыныс алудың бұзылуы, әлсіздік, тырысу, коллапс әсерін көрсетеді. Резарцин 2 және 5% сулы және спиртті ерітінді. Тері және саңырауқұлақ аурулары кезінде 5-20% жағылма түрінде белгіленеді. Нитрофуран туындылары фурацилин әсер ету механизмі ақуыздың синтезін бұзып, хилаттар түседі, яғни металдармен қосылса, протоплазмада тотығу процесін күшейтеді. Адамға улылығы төмен, грамм оң және грамм теріс микроорганизмдер мен қарапайымдарға әсері күшті. Фурацилин көп мақсатта қолданылады. Ауыз қуысын шаю үшін, операциялық іш қуысын, кез келген қуыстарды операция кезінде шаю үшін қолданылады. Ең көбінесе антисептикалық мақсатта жиі қолданылады. Грамм оң көктарға әсер етеді. Улы емес ұлпаларды тітіркендірмейді. Бриллиант жасыл 1 және 2% сулы және спирт ерітінді. Операциядан кейінгі жіті жарақаттарды өңдеу үшін тері мен іріңді зақымдаулар кезінде, пиодермия, яғни іріңді зақымдалу кезінде, көздің қабатының қабыну аурулары кезінде қолданылады. Метилен көгі 0,2 сулы ерітінді, қуықты жуу үшін қолданылады. 1 және 3% спирт ерітінді сыртқа қолданылады. Метилен көгі нитриттермен уланған кезде антидот болып табылады. Детергенттер жуғыш қасиеті және микробқа қарсы белсенділігі жоғары болып табылады. Беттік белсенділігі заттар хирургиялық құрал жабдықтарды операциялық алаң мен хирургиялық қолды өңдеу үшін, бөлме және науқастардың күтімін заттарды зарарсыздандыру үшін қолданылады. Бұл церегель медицина қызметтерінің қолын өңдеу үшін қолданылады.
хирургиялық қолды және құрал жабдықтарды өңдеу үшін, операциялық аймақты өңдеу үшін, сыртқы денені зарарсыздандыру үшін және жарақаттарды өңдеу үшін қолданылады. Табиғи антисептиктер атында айтып тұрғандай, яғни табиғаттан алынатын әсер ету механизмі бактериостатикалық және бактерицидтік әсер көрсетеді. Календула, жапон сафарасының, түймедақ гүлінің, шалфейдің, эвкалиптің және пияз, сарымсақ істер көпіретіндей жиі қолданылады. Сығындылары спиртті тұнба ретінде, немесе сулы тұнба ретінде, немесе табиғи пиязды мысалы алып қолдана берсеңіздер болады. Осылайша біз антисептикалық және дезинфекциялық заттардың 10 тобын қарастырдық. Енді сіздерге тапсырма. Осы топтарды жіктеп, кесте құрыңыздар, естеріңізде қалу үшін. Антисептикалық және дезинфекциялық заттардың бізде медицинада маңызы өте зор. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.